Көрші тұратын бірнеше жігіт Жансаяның үйде көбіне жалғыз болатынын біліп, бір күні үйіне келді. Сол кезде олар оның әлсіз екенін пайдаланып, оған қатты қорлық көрсетті. Бұл жағдай Жансая үшін өте ауыр соққы болды, ол не істерін білмей қалды. Сол күннен кейін бәрі өзгеріп кетті. Жансая сырт көзге бұрынғыдай жүргенімен, ішінде бәрі астан-кестен болды. Ол ешкімге ештеңе айтпады. Қатты қорықты. Болған нәрсені ойлаудың өзі оған ауыр тиді. Кейде өзі де сенбей қалатындай күйге түсті. Күндер өте берді. Бірақ оның жағдайы жақсарған жоқ. Керісінше ішіндегі ауырлық көбейіп кетті. Түнде ұйықтай алмады, қайта-қайта оянып кетті. Кейде жүрегі қатты соғып, тынысы тарылып кеткендей болды. Не болып жатқанын өзі де түсінбей қалды. Мектепке барды, бірақ сабақты тыңдай алмады. Мұғалімнің сөзін естіді, бірақ миына кірмеді. Қасындағылар күліп сөйлесіп жатты, ал ол бәрінен алыс отырғандай сезінді. Бұрын мән бермеген ұсақ нәрселер енді ауыр тиді. Анасы бастапқыда толық түсінбеді. Бірақ бірте-бірте қызының өзгергенін байқады. Бұрын кешке келгенде сөйлесіп отыратын, енді Жансай қысқа жауап беріп бөлмесіне кіріп кетті. Тамақты да дұрыс ішпеді. Көңіл күйі жоқ болды. Бір күні анасы шыдамай сұрады. Қызым, саған не болды? Бұрынғыдай емессің ғой. Жансай әдеттегідей ештеңе жоқ деп құтылғысы келді. Бірақ бұл жолы анасы тоқтамады. Жанына отырып жаймен сөйлесті. Сол кезде Жансаяның көзіне жас толды. Ұзақ уақыт жиналғанның бәрі сыртқа шықты. Басында үндемей отырды. Сосын ақырын ғана бастады. Бір сөз айтты, сосын тағы бір сөз қосты. Сөйтіп бәрін айтып берді. Даусы дірілдеп шықты, кей жерінде тоқтап қалды. Бірақ бәрібір айтып шықты. Анасы тыңдап отырып қатып қалды. Бір сәтке не істерін білмей қалды. Сосын бірден қызын құшақтап алды. Екеуі бірге жылады. Анасы өзін кінәлі сезінді. Неге байқамадым, неге қасында болмадым деп ойлады. Келесі күннен бастап анасы әрекетке көшті. Әр түрлі жерге барып арыз жазды. Бір рет емес, бірнеше рет барды. Әр барған сайын үміттеніп қайтты. Бірақ оңай болмады. Бір жерде ұзақ күттірді, бір жерде нақты жауап бермеді. Қарастырамыз, күтіңіздер деген сөздер ғана айтылды. Күндер өтті, апталар өтті, бірақ іс алға жылжымады. Жансая бұл жағдайда ауыр қабылдады. Ол тек болған нәрсемен емес, әділдік табылмай жатқанымен де күресті. Кейде өз-өзіне сұрақ қойды. Неге бұлай болды, неге ешкім көмектеспеді? Деп. Анасы да шаршады. Күнде жұмыс істеді, сонымен қатар осы мәселемен айналысты. Бірақ ол берілмеді. Қызы үшін соңына дейін барамын деп шешті. Бірте-бірте Жансая аздап өз-өзіне келе бастады. Әрине, бәрі бірден түзеліп кеткен жоқ. Бірақ ол жалғыз емес екенін түсінді. Анасы әрдайым қасында болды. Ол баяу болса да қайта өмірге үйренді. Кішкентай нәрселерден күш алды. Кейде жай ғана тыныш отырғанның өзі оған жеңіс сияқты көрінді. Бұл оқиға бір ғана Жансая туралы емес. Осындай жағдайды бастан өткерген адамдар көп. Бірақ бәрі бірдей айта бермеді. Кейбірі қорықты, кейбірі сенбеді, кейбірі ештеңе өзгермейді деп ойлады. Бірақ үнсіз қалу шешім емес. Жансая үндемей қалмады. Ол айтты. Бұл оңай болған жоқ, бірақ маңызды болды. Оның дауысы бар. Және ол дауыс естілуі керек.